Қазақстандықтар тұтынатын дәрінің жартысын өзіміз өндіруіміз керек. Бұл межеге алдағы 2 жылда жету көзделген. Бүгін Астанада 3-ші халықаралық фармацевтикалық форумда оны іске асыру тетіктері талқыланды. Нәтижесінде отандық және шетелдік компаниялармен 5 меморандумға қол қойылды. Осы әріптестік аясында елімізде инновациялық дәрі-дәрмек дайындалады. Оның ішінде онкологиялық ауруды емдеуге арналған препарат та бар. Өнімдер халықаралық стандарттарға сай етіп шығарылады. Оны ішкі нарықта тұтынумен қатар экспорттау да көзделген. Использовать внутри Казахстана. Біздегі дәрілердің қазақстандық үлесі қазір 40% шамасында. 2025 жылы оны 50%-ке жеткіземіз. Корея, Қытай, Индия, оларда дәл осындай әріптестік арқылы өз өндірісін дамытты. Қазір дәрі өндіру саласындағы басты ойыншылар қатарында. Бізде соған ұмтылудамыз. Сондай-ақ, орталық Азия елдерінің логистикалық дәрі қоймасын Қазақстанда салу жұмысы басталды.